төрт жүз он төртінші сұрақайтады егер рамазанның кіргендігі ислам мемлекеттерінің бірінде жарияланған болса мысалы сауд арабиясын алатын болсақ ал басқа елдерде рамазан айының кіргендігі хабарланған жоқ осы жағдайда не істейміз біз сауд арабиясымен бірге ораза ұстаймыз ба немесе өз елімізбен бірге ұстаймыз ба және екі мемлекеттің арасында келіспеушілік болып қалса яғни айдың көрінуі және көрінбеуі мәселесінде сол жағдайда біздің жағдайымыз не болмақ дейді шейх фаузан хафиаа айтады күллу муслимин ясуму уаюфтиру маал муслимин әл маужудина фи бәладихи әрбір мұсылман яғни бүкіл мұсылмандар өздерінің елдерінде тұрып жатқан сол тұрғылықты халықпен бірге ораза ұстап ауыз ашады дейді

және өздерінен алыс болған елдерге қарап ораза ұстаулары рұқсат етілмейді өйткені әрбір елдің немесе әрбір полюстың өзіндік құхғын, ай көріну уақыттары және орындары бар айтады егерде бір мұсылмандар мұсылман емес мемлекеттерде тұратын болса мысалы батыс елдерінде америкада деген сияқты және солардың айналасында өмір сүріп жатқан мұсылман елдері немесе мұсылман халық айды көруге мән бермейтін болса онда олар сауд арабиясымен бірге ауыз бекітіп сауд арабиясымен бірге ауыз ашса болады